Ассалаумалейкум, дихан ағалар. Бүгін 4 октябрь 2025 жыл біз Түркістан облысының Дихан ауылындамыз. Шербек бауырымыздың шаруа қожалығында мақта жиым терім болып жатыр. Бұл жерге қандай шиттер егілген? Бұл жерге Қытайдың жері түріктің шиттері егілген. Бұл қазір біз тұрған Қытайдың шиіті, 74 маркалы шиіті. Жайсы мына жақтан түріктің май шиіті егілген, май 455 сорт егілген. Турецкий. Иә, турецкий. Енді екеуінің артықшылығы, Қытайдың шиітінің артықшылығы бұл жерде суға шыдамдылығы жақсы екен да, наға қарағанда. Ойы биік болады екен. И өнімді жақсы ұстайды екен бұл. Жақсы. Бір гектардан қанша центнер аласыз? 40 центнерге дейін өнім алатырмыз биыл. 20 центнерден 40 центнерге дейін өнім алатырмыз. Екі рет суғарып, иә? Екі рет су ішті бұл жері, иә. И сосын центнердің аз болатын себебі көріп мақта сирек. Сирек. Иә, шиеттің шығуын әртүрлі себептер байланысты болды биыл. Бұл қайтадан пересек болып егілді. Қайтадан егілген жер бұл жер. Соның есебінен өнім сәл аз болып жатыр биыл. 2 жыл болды Қытайдың шиетін егіп жатқанымызға, өнімдігі мықты. Анимакс қандай қолданасыз? Анимаксты біз бір жылда 2 рет қолданып жатырмыз. Анимакспен қоса 20-20 екінші компаниясының 20-20 өнім қолданып жатырмыз екеуін қоса. Гектарына 1-1,5 литр анимакстан 20-20-дан 2-2,5 килограммнан қосып екеуін шашып жатырмыз жерге, мақтаға. Жақсы, Алла берекесін берсін.